Біз қазақ деген мал баққан еліміз, ешкімге соқтықпай жай жатқан еліміз. Елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау баспасын деп, найзаға үкі таққан еліміз. Ешбір дұшпан басынбаған еліміз, басынан сөз асырмаған еліміз. Досымызды сақтай білген еліміз, дәм тұзымызды ақтай білген еліміз. Шежіре толғау, жырдастан, қара жер теңіз көк аспан, тыңдағы алаш құлпағы, айтар жырым бір дастан. Береке бірлік мызғымыз, әнім көк төріп тегім, бәріңе мәлім абыз далама аңыз бол жеткен. Күлтеген тасқа жырды қашадым, отырар болып қалқандалғаным, Шыңғыс ханға қалқан болғаным, желмая мініп, жер үйімізде келемін әлі жарты жолдамын, әлі де жарты жолдамын. Бабамның рухы жүргенде жебе, қоздасып қобыз үн қосып көмей, қосы басында тұт кеткен кеше Жәнібек сұлтан хан болу керек. Тектеден туғанда намыз мәлім, Фараби ғұлама тәнтіғып бәрі қан толып, кеше ойым тыңдаған Парижде салған әмірім әлі бүкілеп, үміт жұрттың тілегін уыстап қолға, ұлттың жүрегін арыстан болған Мәскеу төрінде Үшкемпіровтің түріп білегін. Танысаң қауым танып, тегіңді бауыржан алып берген кегіңді, рақым жан тіккен жеңістің туып аралған кездегі жеңіп Берлинді. Айтылар әнің тамыры терек, артта қалмасын кеме. Жанымның жарасын, желтоқсанның желі, тоңдырған қаттәлі детуші кеді. Денем азаттығыма антым бар, берген қасірет түбін халқымда көрген еркіндік үнім қазақ көрінші төртсен. Абыз далама аңыз болып жеткен күлтегін тасқа жырдыққа. Жеткен күлтегін тасқа жырдыққа шадым. Аңыз болып жеткен күлтегін... Стоп, айта алмай. Айта алмайды. Қашадым деген қыршыдым.